Жаңа күннен жалынды сәлем. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін қарашаның 9-ы, дүйсенбі. Я, егер психологтардың пайымдауынша, бүгін жұмыс істеуге ең қолайлы күн екен. Алайда біз бүгін ғана емес, апта бойына сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Адамзат өркениетінің дамуына үлес қосқан күндердің бірі 9-шы қараша. Я, 9-шы қарашада Біріккен ұлттар ұйымы халықаралық жемқорлыққа қарсы күрес күнін атап өтеді. Сонымен қатар, дәл осы күні Камбоджа корольдігі өзінің тәуелсіздігін мерекелейді. Ал Украинада бұл күнге тіл мерекесі ретінде айрықша көңіл бөледі. Ал 9-шы қарашада Қазақстан Республикасының министрлер кабинетінің қаулысымен еліміздегі Александр Сергеевич Пушкин атындағы мемлекеттік кітапхана Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасы болып өзгертілген екен. Игорь, тағы бір елеулі оқиға. Бүгін қайырлы таң бағдарламасын біздің көрермендеріміз 528-ші рет тамашалап отыр. Жаңа жұмыс күні сәтті болсын, ардақты ағайын. Егер біздің алғашқы қонағымызда келіп жайғасқан екен, қазір грим бөлмесінде. Айбол өте дарынды ақын. Дегенмен көрермендермен жиі кездесіп жүрбегендіктен, оның іште қобалжып отырғаны анық. Я, біздің қонағымыз дайындала берсін. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Егер сен көрмеге барғанды ұнатасың ба? Гүлмира, о не дегенің, уақыт табылып жатса міндетті түрде барам. Олай болса, сені бір қуантайын. Таяуда Абілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Атырау облыстық Шаймардан Сәреев атындағы көркем сурет және сәндік қолданбалы өнер мұражайы өзінің қорынан ақ жайық жағалауы сыр шертеді атты ғажайып көрмені көрермен назарына ұсынды. Тамаша, дегенмен көрмені мұражайды аралап жүріп, өз көзіңмен көргенге не жетсін? Иә, біздің әріптестеріміз ерекше көрмені таспаға түсіріп қайтқан екен. Олай болса, бірге тамашалайық. Алматы тұрғындары мен қонақтары оңтүстік астанамыздың ең беделді өнер ордасынан Атырау облыстық Шаймардан Сәреев атындағы көркем сурет және сәндік қолданбалы өнер музейінің қорындағы шығармаларды тамашалауда. Бүгінде Атырау облыстық өнер мұражайының қорында 1600-ден астам жәдігер бар. Көрмеміздің мақсаты аймақтар арасындағы байланысты нығайту және музей ісін дамыту. Әбілхан Қастеев өнер мұражайына кешеден бер келіп осы танысып, ұжыммен танысып жатырмыз, өте жылы қарсы алып жатыр. Мұнда түрлі жанрдағы 40-тан астам туынды қойылған, ерке толқында ақжайыққа деген қылғалам шеберлерінің сүйіспеншілігі, мұнайлы да шырайлы өлкенің адамдарына деген риясыз құрметі бүгінгі көрменің ұйымдастырылуына арқау болып отыр. Көрмедегі туындылардағы қала көрінісі, теңіз бен өзен жағалауындағы тынымсыз тіршілік, өмірге толассыз өзгеріс сыйлаған еңбек адамдарының әрекеттері шынайы сезіммен кескінделген. Бүгін мәнді де мағыналы туындылармен өздерін таныстырып отырған мұражайдың өзіндік келбеті, өзіне сай тарихы бар. Біз өзіміздің мұражаймен мақтанамыз. Музейіміз өте жас, оның құрылғанына 20 жылдан асты. Бірақ біздің өзімізге тән тарихымыз, құрметтейтін дәстүрлеріміз бар. Музейдің қоры шағын болғанымен, оның тарихы өте бай. Атырау облыстық музейі өздерінің көрмесін ұсына отырып, алдағы уақытта Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайымен байланысын жалғастырып, өздерінің шығармашылық зертханасын жетілдіріп қана қоймай, тұтастай батыс өңірінің шеберханасын байыта түсуді көздеп отыр. Гүлмира, сен бүгін ерекше әдемі болып отырсың. Не деген сән, не деген жарасым. Рахмет, Игорь. Адам көркі шүберек деген бар емес пе? Алайда барлығы адамның талғамына байланысты болады. Келсемін, талғамда талас болмайды. Десек те, сән бағытты толассыз өзгеріс ізденістің арқасында өмірге келеді. Сөз кезегі әріптестерімізде. Әр елдің ұлттық киімдері оның тарихи мәдени мұрасымен бай. Жуырдағында академик Қаныш Сәтбаев атындағы мемориалдық мұражайда Қазақстанда тұратын көп ұлтты халықтың этникалық киім үлгілерінің көрмесі ашылды. Қазіргі міне мына жерде тұрған киімдерді көріп отқанда қазіргі салтын көрсету, тарихты көрсету, соған үш мекеме бірге қосылып өткізіп отқан осы көрмеміз. Көрмеге қазақ, орыс, неміс, украин, татар және Қазақстанда тұратын ұлттардың киімдері қойылды. Көрменің ашылу салтанатына Қаныш Сәтбаевтың жиен немересі Нұрлан Жармұхамбетов келіп қатысты. Қаныш Сәтбаев қазақ өнерін, қазақ тарихын
жақсы көретін адам. Сондықтан ол біздің киімдерімізді жанымен жақсы көретін адам. Ұлттық киімдерімізді. Сондықтан бүгінгі іс-шара өте маңызды да өте жанды. Көрмеге еліміздің сән индустриясы саласының бірі Сымбат дизайн және технология академиясы да қатысты. Академия ұлттық және этностильді қазіргі заманның сәнімен үйлестіріп, арнайы топтама шығарыпты. Арасында академия студенттерінің дипломдық жұмыстары бар. Үндінің ұлы ойшылы Ошо шығармашылық. Ол адамның жан дүниесіндегі ең ұлы бүлік деген екен. Адам жанын мазалаған ойлар мен сезімдер бәрібір сыртқа шықпай қоймайды. Иә, ол суретші, мейлі сәнгер, мейлі ақын болсын. Ерте ме кеш пе олар өздерінің ойларын кенеп бетіндегі туындылары немесе сәнді киімдер сезімге толы жырымен жайып салатын болады. Гүлмира, таяуда қазақ әдебиетінің қоры тағы бір жас ақынның жыр жинағымен толықты десек қателеспейміз. Иә, дұрыс айтасың. Көктемгі идиллия деп аталатын жыр жинақтың авторы жас әрі дарында ақын Айбол Исламхан. Бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Айбол, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Айбол, енді жаңадан шыққан жыр жинағыңыз құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет көп. Иә, өлеңдер жинағыңыз көктемгі идиллия деп аталады екен. Неліктен күзгі емес? Бұл көктемге анықтама бере алатын сол ғажап бір жыл мезгілінің шынайы бет-бейнесін жан-жақты аша алатын Тәңірдің жанды және жансыз әлемінің бір үйлесім табуы, идиллия болса, бір мезгілде үйлесім табуы. Менің жағдайымда бұл көктемгі идиллия. Көктемгі идиллия деп аталды тағы бір себеп, бір қызық бұл кітаптағы, бұл жинақтағы өлеңдердің көп бөлігі 90%-ға жуығы көктем мезгілінде жазылған. Соңғы сол бір жарым ай турасына келеді. Енді білмеймін, Тәңірдің жасаған солай болған. Соған қарағанда көктем мезгілі сіздің жүрегіңізде, шығармашылығыңызда ерекше орын алатын сияқты, иә? Енді солай да айтуға болады. Енді көктемге шабыт келетін болып тұр ғой, білмеймін. Бәлкім солай шығар. Азды көпті оқырман айту бойынша, болмысым сол көктемге жақын. Және өлеңдерімде махаббат лирикасына көбіне сол тақырыптарда жазылған. Айбол, осы турасында кітабыңыздың шығу тарихы жайында айта кетсеңіз. Соңғы оқуымның соңғы курсында жүргенде бір белгісіз номерден хабарласқан болатын. Сөйтіп ол номерді көтеріп, өзім өлең оқып жатқам сол кезде. Жаңбыр жауып тұрған сыртта, енді көктемге дейлі болып тұрған шынымен. Сөйтіп хабарласты, ол белгісіз номер Қарағандыдан хабарласқан. Яғни Аян Мираш деген досым. Сол жерде ақын жігіт, жас ақын жігіт, сол хабарласып, Айбол, не істеп жүрсің Алматыда деп бірінші сұрақ қойып, сол баяғы жүріс шығармашылықпен айналысып жүрмін дедім, сен бос жүрмей, күзде кітабың шығады, дайындал деді. Өлеңдерін дайындай бер, реттей бер барлығын деді. Енді басында күмәнмен қарадым, бір жағы ішіне толқып тұрдым, бір жағы қуанып тұрдым. Сосын өзім жанымдағы досымнан сұрап, ол да ақын жігіт, шығарайын ба, шығармайын ба, әлі жас емеспін ба деп, енді ол кезде жасым 20 деді. Содан кейін ол шығар-шығар несін қорқасын деп, енді алғашқы кітап шығатын жас қой деп, сөйтіп келісімді бердім, сөйтіп сол кезден бастап енді дайындалдым деп айттым. Қолыңызда тұрған кітап қой сонда? Иә, осы кітап көктемге дейлі, иә. Бәрекелді. Сонда енді алғашқы кітабым қобалжыдым, толқыдым деп отырсыз, Айбол. Шығармашылыққа неше жасыңыздан келдіңіз? Шығармашылыққа шамамен 6-шы сыныптарда есімде бұл сұрақ жиі қойылады. Ең алғаш жазған өлеңіңіз? Ең алғаш жазған. 12 жасқа келетін шығар сол 6-шы сынып. Сол кезде бір жарыс болған, яғни Абай оқулары дәстүрлі түрде әлі күнге дейін өткізеді мектепте. Бағдарламасы бойынша. Иә, мектеп бағдарламасы бойынша. Сол оқуларға қатысып, ең бірінші жүлдемді сол ынталандыру сыйлығын алғам. Енді басында ондай бір жай қызығушылықпен, жай бір мақтанмен, балалық немен болған шығар, тапсырма бергесін жазып кел деп, ол кезде құрастырғандай болдық та бардық, жаздым. Кейін өзімен өзі сөйтіп кете берді. Енді бұл өлеңіңіз байқауға арнап жазылған өлең, алғашқы халыққа танылған өлең. Ал оған дейін, мәселен, ең алғаш жазған өлеңіңіз есіңізде ме? Ешкімге көрсетпей, тығылып. Ондай есімде жоқ. Ондай өлеңге жазған жоқ бірден?
халыққа көпшілікке көрсете бастады. Тапсырма бойынша, иә? Бірден ол кезде тапсырма бойынша басталды. Одан кейін де енді ондай қатты немен қараған жоқпын. Сонда өзіңіздің бойыңыздағы ақындық қабілетіңізді қалай байқадыңыз дегенім ғой. Ол жайырақ бір 17-18 жасқа келгенде, енді әр ақында әр түрлі болады ғой. Біреулерді 20 жасынан бастап жазады. Біреулер бала бақша кезінен бастап алғаш тақпағымды құрастырдым дейді. Енді яғни сол кезге тап келген 17-18 жаста мен дұрыс қарай бастадым бұл дүниеге, бұл менікі деп ойладым. Айбол, осы замандастарыңыздың арасында кімді бір ерекше атап өтер едіңіз? Замандастарымыздың арасында ақындар бар ма? Қазір шүкір Қазақта ақын көп, Қазақстан жалпы әр түкпірінде ақын бар. Мен білетін болсам, барлығымен араласып тұрамыз, байқауларда жүздесіп тұрамыз, былай да жүздесіп тұрамыз. Енді Алматыда көп, Алматыда ғой енді арман қуып келген ақындардың көбі осы жерге келеді. Өзімнің замандастарымнан атап өтетін болсам, Саян Ешжан деген жігіт бар, Шерхан Талап, Бекзат Смадияр, Аслан Тілегенов. Көп осы айта берсен, бір 20-30 шақты осы Алматыда Қайсардың қағанаты деген бар. Yeah. Бұрын біле білсеңіз, тарихта Жұматайдың қағанаты деген болған, Жұматай Жақыпбаев деген ақынның. Яғни қасында топталып жүретін болған ақындар. Жұматайдың өзі үлкен, біз сияқты жас балдарды жинап алып, жаңады кездестіріп, оған атақ беріп, сен ноянсын, сен жаңады әртүрлі атақ беретін болған. Сөйтіп жиналып өлең оқитын болған. Дәл сол үрдіс, енді үрдіс емес, аяқ асты болған, бізде қаған сайлап, Қайсардың қағанаты деген, Қайсар Қауымбек деген ақын ағамыз, соның жанында топталып жүріп өстік. Өзіммен шамалас балдар. Енді Айбол, қарап отырсақ, өзіңіз бүгінде жас ақындардың бәрін таниды екенсіз, аралас тұрады екенсіз, ал жас дарынды актерларды қаншалықты танисыз? Мәселен, біздің келесі қонағымыз жас актер Сәкен Есенгелдиев. Сіз осы Сәкеннің шығармашылығымен қаншалықты таныссыз? Өте жақын ішкі дүниесіне кірмесем де, ол баламен жақсы таныспын. Және ол ойнаған рөлдерді де көргем. Студент кезінен өте талантты, болашағынан үміт күтетін актерлардың бірі деп есептеймін өзім. Және оның мен білетін композиторлық өнері бар. Шатаспасам, ән жазады. Ол да бір ғажап өнер, ақындық сияқты. Бұрындары біз ақындарды сыршыл, философиялық тұрғыда бөлетін едік. Қазір интеллектуалды ақын деген пайда болды. Сіз осы замандастарыңыз немесе өзге ақындардың арасынан интеллектуалды ақындар деп кімді айтар едіңіз? Көбі қазіргі жастарды интеллектуалды поэзияға бағытында жазады дейді, және соған құмар дейді. Яғни ол көбіне формаға мән береді деп ойлайды. Яғни ол жерде ұйқаста болмайды, көркемдік жоқ деп ойлайды. Біреулер құрастырады деп айтады. Яғни әртүрлі ойларды жинайды да біліммен жазады деп ойлайды. Яғни ол қате пікір деп есептеймін, және оған анықтама берудің қажеті жоқ. Ол тек біздің қоғамға, яғни біздің қазақ поэзиясына кешірек келген дүние. Яғни ол 18-ші ғасырда Франция поэзиясында таңсық дүние емес еді. Мысалы, 20-ші ғасырда орыс поэзиясында Есениндердің заманында жаңағы Пастернак, небір интеллектуалды поэзия өкілдері болды. Бізде Жұмекен Нәжімеденовтен басталады. Сосын одан кейін де бертін келе біраз ақындар болды. Тыныштықбек Әбдікәкімов сияқты көзі тірі ағаларымыз. Интеллектуалды поэзия, енді шынымен қазір көп айтады ғой, интеллектуалды поэзия бағытында жазады деп. Қазір атап өтетін болсам, Ерлан Жүніс, Ақберен Елгезек, Тоқтарәлі Таңжарық сияқты ағаларымыз бар. Енді жұрттың пікірі бойынша және әдебиет танушылардың пікірі бойынша интеллектуалды поэзия. Өзіңіздің байқауыңыз қандай? Енді менің байқауымда бірдекілі қазақта ақын бар. Ол Талғат Ешенұлы деген ағамыз, үлкен Астанада. Ақберен Елгезек өте интеллектуалды поэзияға жақын адамдар. Айбол, осы белгілі ақын Исраил Сапарбай ағамыз негізінен өлең ғарыштан келеді дейді. Сіздің ойыңызша қалай? Келісуге тура келетін жар Исраил Сапарбаймен. Оның көпті көргеніне болай емес негізі. Ол түсініксіздеу дүние. Осындай жағдайда көп анықтама бергім келмейді. Яғни оны бір әдебиеттанушылар айта жататын шығар. Дегенмен
Қызайдан келетін анық, ғарыштан келетін анық. Оны кейбіреулер бар енді, ағаларымыз да бар, құрастырат ол туат, яғни жасайды. Аманхан әлім ағамыз, мәселен, поэзия өлең негізінен туылады, адам сияқты өмірге келеді дейді. Енді негізі солай, кейбір ағаларымыз сөйдеп айтады, өлең туат дейді, яғни онда шеберлік болу керек дейді. Ол жерде жаңадай жазып болғаннан кейін орысша айтқанда шлифовать ету керек дейді, жаңадай құрастырып, әдемілеп, әрлеп. Меніңше онда емес, ғарыштан келеді, өлең қалай түседі, сен солай оқырманға беруің керек. Қазіргі бұрынғы совет кезіндегі поэзия әдебиет өкілдерін білмеймін, қазіргі жастар көбіне ойлаймын, ондайдан аулақ сияқты. Бар қалай жазылады, сол күйінде береді. Сол себепті кейде олар дұрыс бағасын алмай жатады, жаңадай ұйқас жағы нашар деп формаға көп мән береді, көркемдік жоқ деп. Ал енді өлең туат деп жүрген ағалар көбіне көркемдікке мән береді деп есептеймін өзім. Айбол, енді коммерциялық жағынан сұрақ мен толғандырып отырған. Жалпы ақындық менің ойымша көп бір қаржыға кенеліп жатқан сала емес. Көп ақындар осылай тапсырыс бойынша ән жазады. Сізде сондайға барсыз ба? Тапсырыс бойынша жазып көрген емеспін. Бәлкім бір күндері жазармын, оны анық білмеймін әлі. Бәлкім менің өлеңіме біреулер ән шығаратын шығар деп ойлаймын. Қиын әрине, қазір бұрынғыдай, мысалы, бұрын ақындардың совет одағында әрбір шыққан өлеңіне қаламақы беретін болған, жағдайды жақсы қылып кітап шықса, оған жақсы қаламақы беретін болған, жаңағыдай бір кітаптың ақшасында сонымен осыны айтып отырмын ғой. Бір кітаптың ақшасында, мысалы, жеті көлік мінетіндей ақша беретін болған ол кезде. Қазір ондай жоқ. Қазір ақындардың өздері ақша тауып жұмыс жасап, әр жерде журналистикада тағы да бір салаларда жұмыс жасайды, өз ақшасына кітап жазады. Хобби ретінде қалды. Хобби ретінде қалды. Және қоғам да соған көз жұма қарап, үйреніп қалған. Неге хобби ретінде қалды? Меніңше адамның бойындағы дарынды олай бағалауға болмайтын сияқты. Мен кітабын шығарып бергенде Қарағандыдан Болашақ университетінің ректоры өз қаржысына кітабын шығарып берген. Мен ол кісіге барып сұрамағам. Сонда жақсы адамдар бар. Әне өздері жас ақындарға көмектесетін. Соларға рахмет айта кету керек. Иә, рахмет айту керек. Сол кісілерге рахмет айтам. Қасым кезет сериясымен шыққан жинақ, мен үшінші ақынмын сол серияға іліккен, былайша айтқанда. Енді қазір көп баспалар бар, жазушы, жалын баспалар бар. Үкімет тарапынан жылда ақындарға 10-15 ақынға кітабын шығарып беріп отырған 2000 данамен, ол да жақсы енді, жоқтан тәуір. Десек те, Айбол, менің ойымша шығармашылықтың бағалануы бұл ешқандай ақшамен өлшенбейді. Енді бұл менің өз пікірім. Иә, солай. Ол өз солай, шығармашылық ешқандай ақшамен өлшенбейді. Ақындарда олай есептемейді. Ал енді, Айбол, өзіңіздің көрерменге айтар таңғы лебізіңіз, тілегіңіз болса, мархабат. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, мәнді өтсін, рахмет. Айбол, үлкен рахмет. Алдағы уақытта сізді тағы да бір жыр жинағыңызбен біздің студиямызда көреміз деген үміттеміз. Бұйырса. Иә, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Ал қымбатты көрермендер, біздің бағдарламамызды қызықты жаңалықтар топтамасы одан әрі жалғастырады. Мына бөтелкенің ішіндегі сұйықтыққа қарап, оны жай ғана минералды су деп қалуыңыз әбден мүмкін. Алайда бұл су емес, кәдімгі ашық түсті кофе. Словакия тұрғыны Дэвид Наги бұл сусынан қара ғана емес, ашық түсті болатындығына да көпшіліктің көзін жеткізіп отырған жайы бар. Кофенің иісі де, дәмі де әдеттегідей. Біз ұсынып отырған түссіз кофенің құрамында қуырылған кофе дәндері, су және кофеин бар. Ал түссіз болуына табиғи жолмен қол жеткіздік. Біз ешқандай химия өнімдерімен қоспаларын қолданған жоқпыз. Өнертапқыштың айтуынша, оның сынып отырған сусыны кәдімгі кофеге қарағанда анағұрлым пайдалы. Тістің қарайып кетуіне жол бермейді. Жаңалықты қазірдің өзінде кофе тұтынушылары жоғары бағалап отыр. Тамыз айынан бастап, бұл түссіз кофе Еуропа дүкендерінің сөрелеріне жақында қойыла бастайды. Ал тұтынушылар жаңа сусынан дәм татып өз бағасын беріп жатыр. Күн батареялармен жабдықталған ерекше ұшақтың Жапонияда ауа райының жақсаруын күтіп, бір ай кідіріп қалуына тура келді. Ұшақ пилоты Андре Бошбергтің айтуынша, Қытайдан Гавайяға бағытталған әуе кемесі шұғыл түрде Нагояға қонуға мәжбүр болған. Ауа райының нашарлап, күннің бұлтты болуы техниканың жұмысына кедергі жасаған. Біраз күтуден кейін күннің көзі де көрінді. Ұшақ пилоты аспанға көтерілуге әзірленіп жатыр. Бұл жолы Бошберг 35 000 шақырымды 5 күнде ұшып өтуді жоспарлайды.
Инвестициялық сарапшылардың пікірінше әлемдегі ең ауқатты адамдар былғары қолбақ шеберлері екен. Америкалық боксер Флойд Мейвезер Forbes тізімінің серкесі болды. Ол былтыр 300 миллион доллар ақша тапқан. Кейін орында филиппиндік Мэнни Пакьяо отыр. Оның кірісі 160 миллион долларға жуықтаған. Үшінші орында америкалық әнші Кэти Перри тұр. Бұл сұлу 155 миллион табыс тауыпты. Төртінші сатыға Британияның 10 дирекцион музыканттары орныққан. Бесінші орын тележүргізуші Говард Стерн бұйырды. Ол 95 миллион кіріске кенелген. Сонымен әлемдегі ауқатты әрі еңбек ақысы жоғары танымал тұлғалардың ондығына әнші Гарри Брук, жазушы Джеймс Петерсон, актер кіші Роберт Дауни және Тейлор Скип және жылдық кірісі 80 миллион доллар болатын футболист Криштиану Роналду енген. Сондай ақ тізімде теннисші Мария Шарапова да бар. 28 жастағы спортшы қыз Forbes бағалауынша өткен жылы 29,5 миллион доллар табыс тауып, рейтингтің 63-ші орыннан 83-ші сатысына сырғыған болады. Өнер дегеніміз өресі биік, өресі кең ұғым. Осы саланың ішіндегі қызықты да ең ауыры сахна өнері, актерлік десекте қателеспейміз. Ол үшін адам көрікті, барлық жағынан талантты, ойлы, парасатты, білімді болуы керек. Дұрыс айтасың, Гүлмира. Дәл бүгін актерлікті де, режиссерлікті де қатар алып жүрген жас өнерпаз Сәкен Есенгелдиевтің аяқ алысы ерекше. Тұлпарды құлын кезінен таныған тұлғалар сияқты. Бізде бүгін Сәкен Мырзаны студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Сәкен, қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, сіздерге де өте жақсы. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сәкен, енді әңгімемізді актерлық мамандықты таңдауыңыздың себебінен бастасақ. Ең алғашқы армандаған армандарымның бірі ғарышкер болу болатын. Одан кейін ішкі істер басқармасында жұмыс істеу болатын. Енді балалық армандар ғой оның барлығы. Ал енді актерлық мамандықты қалай таңдадым десеңіздер, бізде Қазақстанның халық әртісі, актер, режиссер Райымбек Сетметов деген кісі бар. Сол кісі Түркістан қаласында саз, драма, театр ашқан болатын тұғын. Сол кездерде, ол кезде оқушымыз, ұстаздарымыз театрға алып баратын. Сонымен театрға бардым. Ең алғашқы басын Райымбек Сетметов өзі ашып берді. Сол кезде Райымбек Сетметовтің жақсы айтқан ойлы сөздерін тыңдап отырып, және де сол кісінің постановкасын көруге ұмтылып, сол кісінің дайындаған шәкірттерінің ойындарын, өздерінің мастерсоларын көру арқылы, сол арқылы өскен жігіттеріміз. Былайша айтқанда, еліктеу арқылы десек болады. Сәкен, сіз актерліктен бөлек режиссер жағында алып жүрсіз. Бір-біріне ұқсас, бір-біріне келетін сала болғанмен жолы бөлек. Қалай үлгересіз? Екеуінің тоғысатын арнасы жолы бір. Ол өнер жолы. Мақсаты бір десек? Мақсаты бір, иә. Енді екеуінде алып жүру қиынға соқпайтын сияқты. Негізінде Райымбек Сетметов айтады, ең мықты актер, мықты режиссер болу үшін мықты актер болу шарт дейді. Енді өзімді мықтымын деп айта алмаймын. Енді сонымен қатар сіздің композиторлық қырыңызда бар екенін білеміз. Сізге дейін келген жас ақын Айболдан біз сұрадық. Сәкен Есенгелдиев деген актерді танисыз ба деп. Бірақ қарапайымдылығынан болар, Айбол бізге сіздің Айболдың өлеңіне сіздің ән жазғаныңызды айтқан жоқ. Мен айтам екен деп әдейі қойдым ол сұрақты. Осында келгелі бері, универге келгелі бері, екінші курста болу керек, сол кездерде бір қызға қатты ғашық болдым. Сезім жасырмаймын. Сол уақыттарда ішкі сезіммен туындаған дүние ғой. Сол арқылы өзімнің бағым сынап көрдім, шығарып та көрдім әндерімді. Содан Айболдың өлеңіне ән жазу бақыты бұйырған. Айболдың өлеңін қайдан таптыңыз? Айболдың өлеңдерін жалпы екеуіміз бір жатақханада жатамыз. Жаттық, бір бөлмеде жаттық. Сонымен оның ақындық қыр сырын білемін, қалай жазатын, өзіндік бір стилі бар. Сол Айболдың өлеңіне қарай бір өлеңін алып, оқып, сол өлеңіне жазған болатын тұғым. Ал тағы қандай ақындардың өлеңіне ән жаздыңыз? Нұртас Тұрғанбек деген жігіт бар. Ол да ақын жігіт. Сол жігіттің сөздеріне жаздым. Және де Жандарбек Жұмағұлов деген ақын жігіт бар, жас. Сәкен, жаңағын айтылған әніңізді міндеттірде естейміз деген үміттеміз. Қымбатты көрермендер, осы аптада арнамыздан көрсетілетін үздік бағдарламалар легін дәл қазір тамашалаңыздар.
көп қойылым ішінен көңіл түкпіріне берік орныққан, жаңалыққа бай тосын да тың шешімдерімен жарқырай өрінген жұмыстар қатарында Талдықорған облыстық Бекен Римова атындағы драма театрының Естайдың қорлана махаббат намасы да бар. 9-шы қараша дүйсенбі күні кешқұрым еңсесі биік Естайдың қорланы қойылымын көріңіздер өнер сүйер ағайын. Жалпы музыка атаулы нәрсе елдің сезім байлығы мен ішкі жаратылыс қалпын білдіретін болса, солардың ішіндегі ең толғаулы, ең терең сырласы күй. Күй өмір, күй тағдыр. Сәрсенбі 11-ші қараша күні білім және мәдениет телеарнасында Нұрғиса Тілендиевтің 90 жылдық мерейтойына арналған Нұркен Әшіріптің жыр қиса концерті. Зер салыңыз күмбірлеген күйді жанына жақын тұтқан құрметті көрермен. Эфирде қайырлы таң, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Сәкен, енді сізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз актерсіз, иә? Дегенмен осы сахнада бір қойылымды ойнап жатып, бір образды сомдап жатып, мәтінді ұмытып қалған кезіңіз болды ма? Ол мәтінді ұмыту, немесе рөлінен адасып кету деген нәрсе әр актердің басында кездесетін жағдай. Кинодағы актер мен театрдағы актердің айырмашылығы неде деп ойлайсыз? Кино деген әр кезде әр қалай түсіріліп жатады, оның қай уақытта түсетінін де білмейсің, ал театр деген күнделікті айналымда болады. Мысалы, адамның қан айналымы сияқты, ол да солай күнделікті қан айналымда, үздіксіз шығармашылықта жүретін дүние. Бірақ егіз деп айтып жатады ғой. Егіз дүние әрине, егіз дүние екеуде өнер, екеуінде де сюжет бар. Соңында шыққан дүниені егіз дейтін шығар, себебі оның түсірілу барысы да әртүрлі. Рас па, театрдың сахнасына осылай жағы бір бет қағазды жабыстырып қойып, жаңағы ұмытып қалған кезде қарап отыратын. Әлде жоғарыда бар дейді. Енді ондай дүниелер енді ол құпия нәрсе біледі. Енді бірақ мен өзімнің өмірімде жалпы сахнада олай жасап көрмеппін. Бірақ енді ондай сөздерді естіп жатам, бірақ кезінде баяғыда деген сияқты. Бұрынғы дәуірлерде сол кезде солай болуы мүмкін. Ал мәтінді ұмытып жатқан актерларға кім көмектеседі? Мәтінді ұмытып жатса, актер... Қасындағы әріптесі мүмкін? Ешкім, бәркім қасындағы, әріптестер көмектеседі. Сәкен, енді біздің студиямызға гитарамен келіп отырсыз, жаңа өдейтілген осы Айболдың сөзіне жазылған әніңізді орындап бересіз. Жарайды, ендеше... Мүмкін басқа бір әнді орындарсыз, өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Әділ Ботпанов деген ақын бар. Сол ақымның сөзіне жазылған әнді орындап берейін. Жақсы. Махаббат. Сәлеметсіз бе деген. Жаныңызды жүрдіңіз, жара жеп күзде. Ал күздің желі меніңше сәлі депсіз бе. Жапырақтарын шашталдан бұрылдыңызды. Дедіңіз сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Жапырақтарын шашталдан бұрылдыңызды. Дедіңіз сәлеметсіз бе, аға сәлеметсіз бе. Сәлемдестірген біздерді жайлап өтті күз. Жапырақтарын алысқа айда өтті күз. Жапырақ тектес бедіңіз, бейтаныс ару. Қайда кеттіңіз, қайда? Қайда кеттіңіз? Тағдырым солай білемін, бағынамын тек. Бағынам бе қайтайын, сағынамын тек. Оғынамын бәрін оғынам, тағдырымды да. Бағынамын тек, сағынамын тек. Сол баққа келем шанымды, жара жеп күзде. Ал күздің желі меніңше сәлі депсіз бе. Жапырақтарын шашады жүзіме әкеп. Дейтіндей сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Жапырақтарын шашады жүзіме әкеп. Дейтіндей сәлеметсіз бе, аға сәлеметсіз бе. Бәрекелді. Үлкен рахмет, Сәкен. Әуезді әніңіз үшін, таңертеңгі көңілгейіңіз үшін, және біз сізге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін.
Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгінгі күндеріңіз тек қана сәттілікке толы болсын. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.